Карантин әйелдерді әдеміліктен, сән салондарын нәпәқасынан алыстатуда. Қазақстан сән индустрия қауымдастығының дерегінше, кесел келгелі салондар қызметіне жүгінетіндер саны 30%-ға азайып, орташа кіріс көлемі 20%-ға төмендеген. Мәселен, карантин кезінде бір ғана Алматы қаласының сән индустриясы 100 миллион доллар шығынға батқан. Қазір жағдай оңалып, сән үйлерінің жұмысы жанданғанмен, бет әрлеуші мамандарға сұраныс жоқтың қасы. Карантин жеңілдетілді, сұлулық салон ашуға рұқсат деген кезде сондай бір леп болды, бірақ ол кезде бет бояу емес, көбінесе шашқа келді. Шашын қысқарту, қидыру, бояту дегендей. Біз бет бояу қалай тоймен, концертпен байланыстымыз. Сол себепті әлі ол ашылмай, біздің жұмысымыз, бояушылардың жұмысы әлі ондай бір нақты дәрежеге жеткен жоқ, бұрынғы қалпына келген жоқ. Гүл өсіру машақаты мен шығыны көп бизнес. Пайда таппақ түгілі сазға отыру оп оңай. Карантин кесірінен онсыз да оңалмай тұрған кәсібіміз тұралап қалды деп кейді гүл сатушылар. Ең бірінші карантинде біз мүлде жабылып қалдық. Мысалға көп біз жазатын, гүл керек, гүл керек, бізде гүл болмағасын, біз жаңағындай уже заказдарды қабылдай алмадық. Өткені гүл болған жоқ, карантин болды, сондай қиындықтар болды. Енді арендадан анда жеңілдіктер болды. Талайдан бері нәсібін тек тойдан тауып келген Нұрбек Саламатов той тоқтағалы асабалардың дені қол қусырып қарап отырмай, әркім әлінше әрекет етуде дейді. Ол мәдениетке бір үкіметтің жұмысына икемі келетін адамдар үкіметтің жұмысына барып жатыр. Ал жеке кәсіппен айналысқысы келетіндер өздері жеке кәсіптерін айналдырып жатыр. Инстаграм арқылы өздерінің жұмыстарын жүргізіп, біреулер жаңағы бір товарлар сатып, я біреулер суши ашып, я біреулер бір кафе ашып, я біреулер таксовать етіп жүргендер де бар. Әртүрлі ғой, кімнің қолынан қандай жұмыс келеді, сонымен жұмыс жасап жатыр деп ойлаймын мен өзім. Тек асабаларды ғана емес, тойды төңіректеп сағасынан су ішіп жүрген әншілерді де тапсырыс жоқтығы титықтатып тастады. Бірен сараны шенде де болды, бірақ бәріне бірдей қайсы кресло қайдан бұйырсын. Карантин кесірінен тойсыз қалған әртістер ойсыз дүниеге басыруда. Тысқаққан блогерлер болса, әлем желіден тиын табудың жолын көрсеттеп қолқалайтын әншілердің көбейгенін айтады. Главное лицо бар әнші, әрі қарай дамыту керек. Мен де енді біраз әншілерді енді көріп отырмын. Бәрі блогерлікте уже кетіп отыр. Ақыл сұрайды, бізден хабарласады, кездесулерге шақырады. Инстаграмда қалай жүрсіз? Енді оларды кемсітіп отқан жоқпыз. Жоқ, мүлдем ондай жоқ. Сіздерден бұйышымыз. Еңбек ресурстарын дамыту орталығы мамандарының сөзінше, елдегі эпидахуал осы күнде сақталса, Қазақстандағы жұмыссыздық деңгейі бұрынғы 5% деңгейінде қалады. Шектеу шаралары қайта күшейсе, өткен жылы жұмыссыз қалған 455 мың есептемегенде біліктілігі төмен 162 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Бұл нанын сауда мен тамақтану, өнер, ойын сауық және демалыс салаларынан тауып жүрген қызметкерлер. Ал сарапшылар биыл жыл соңына дейін қызмет көрсету саласы мамандарына сұраныс өз қалпына келеді деп болжап отыр. Өз қалпына келеді деген ол дегені карантиннан алдыңғы қалпына 2019 жылдағы болған деңгейіне қайтып оралады деген үміт бар. Ол мысалы шаштараздар, күзетшілер, есепшілер, бала бақшалардағы тәрбиешілер, сатушылар, аспаздар, қонақ үйлерде жұмыс істейтін қызметкерлер, сондай секілді және сән индустриясында жұмыс істейтін қызметкерлер. Жазғы демалыста шетел асып, саяхаттауды ойлап отырғандар қалаған еліне бара алмады. Онымен қоса тур бағасы өсіп, туристерге қойлар талап та күшейді және қонақүй құрылымдары толықтай өзгерді. Ал туристерді сыртқа жөнелтіп теңге табатын турфирма қызметкерлері де жұмыссыз абдырап қалғандарын жасырмады. 5 месяцев вообще не было работы. 5 ай бойы мүлдем жұмыс болған жоқ десем де болады. Тапсырыс түспеді, амалсыз қашықтан жұмыс істеуге көштік. Біз тұрақты айлық және қосымша түскен пайызын алатынбыз. Онлайнға көшкенде айлықсыз қалдық. Негізі екі қызметкер едік, енді мен ғана қалдым. Жұмыссыздық бұл қылмыстың да қоздырғышы. Десе де өткен жылғы көрсеткіштер 2019 жылымен салыстырғанда 33,4%-ға төмен. Иә, жұмыссыздық шапанның шалға еген. Бірақ жаңа кәсіпті меңгеремін, кез келген жұмысты өңгеремін дейтін ниетті жасқа әсі көп. Тек құлықсыздық жойылса, жұмыссыздық азаяды. Еркін Сиязұлы, Қанат Берсенқұлов, Мәселе.